Ойбай! Сүйіктім деп жүргенім жынысын ауыстырған еркек екен. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Әлеуметтік желіде мына бір жазбаны оқып шошып қалдым. Көңіл күйім бір түрлі болып кетті. Сізге де қатты әсер етер анық. Тыңдап көріңіздер. Қазір қыз дегенге үрке қарайтын болдым. Жақында студенттер асханасында отырып, көрші факультетте оқитын бір әдемі қызбен танысып қалдым. Қасы көзі қиылып, денесі бұралып тұр. Керемет, тек даусы ғана сәл гүрілдеп шығады екен. Темекі тартатын шығар дауысы, содан өзгерген болар деп ойлап қойғанмын. Арамызда жылы қарым-қатынас орнап, жақсы дос болып кеттік. Бір күні кештік, оны құшақтап тұрып сүйетінімді айттым. Жуымыз жазылмай бірге қыдыратын болдық. Тек құшақтасқан кезде ол тый сақтай береді. Сонысына қарап, мынау пәк таза қыз болды ғой, қыздығын жар төсегіне сақтап жүрген шығар деп ойлап қоямын. Бірде биыл универді бітіремін, үйленейік деп ұсыныс жасадым. Ол жылап жіберді. Не болды деп құшақтап сүйіп жатырмын ғой. Біраздан соң ол бетіме қарап отырып, маған неге тұрмысқа шыққысың келмейтінін жайып салды. Оны айтқанын естіген мен өз-өзіме шошынып, өз-өзімнен жеркеніп, оның бетіне бір түкіріп бұрылып кеттім. Неге дейсіз ғой, айтайын. Қызым деп сүйіп үйленейік деп жүргенім жынысын ауыстырған ер бала болып шықты. Кішкене кезімнен қыз болып өсуді армандадым. Әпкелерімнің помадасын ерніме жағып, пудрларымен бетімді ағартып, майысып сөйлеп, бұралып жүру дағдыма айналды. Кейде үйде ешкім жоқта әпкелерімнің көлік юбкаларын киіп, айна алдына жүретін болдым. Әйтеуір қыз болып жаралмағаныма өкінетінмін. Менің ер балаға тән емес әрекеттерімді байқаған мектептегі балалар мені қыздекі деп мазақтайтын. Содан болар ер балалар маған жоламайтын еді. Достарым тек қыз балалар болды. Әйтеуір ішкі түйсігімді қалай қыз болуға болды деген бір ой тұрды. Мектеп бітіріп қалаға келген соң бірден оқуға түсе алмадым. Амалсыз жұмыс істеуге тура келді. Сөйтіп жүріп, осы қалада, Алматыда адамдардың жыныс мүшесін ауыстыратын жер бар екенін біліп, іздеп таптым. Бірақ қомақты ақша екен. Тапқанымды жинап жүріп, ақыры ота жасаттым. Қыз бала болып шыға келдім. Одан кейінгі белгілі ғой, шаш өсірдім, тырнақ өсірдім, бетті басымды жөндеттім дегендей, ақыры жігіт бұрылып тұрып қарайтын сұлу қызға айналып шыға келдім. Атым Айбек еді, қазір Айды деп өзгертіп, басқа құжат алып алғанмын. Мұнымды біліп қойған ағам ауылдан арнайы іздеп келіп, көзіммен көріп, шашымнан сүйреп жүріп, тепкілеп өлімші етті. Көрмегеніміз сен болсын, біз үшін өмірде жоқсың, бізді ұмыт деп қарғап кетті. Bir айдан үйде ауыр жаттым, есімді жидым. Одан университетке түстім. Қазір соңымда жүгіріп жүрген жігіт көп. Олардың ешқайсысы менің сырымды білмейді, білсе жүгірмес еді. Соның бірі сенсің. Үйленейік деп болмаған соң бар сырымды айтып отырмын, кешір. Бұл Айбек Айда қыздың айтқаны. Осы оқиғадан кейін араласып жүрген, тіпті ұнатып қалған қыздарға күдікпен қарайтын болдым. Аузы күйген үрлеп ішеді деген осы. Универді бітіремін. Әке-шешем дипломмен қоса қызыңды алып кел, қос тойды бірақ жасайық деп қояды. Бірақ мен қорқып жүрмін. Үйленейік деп ұсыныс жасаған қызым тағы да мен қыз емес еркек едім, жынысын ауыстырған, кешір мені деп тұратын сияқты қорқам. Бұл дәуреннің жазбасы. Оқып шығып сіз де бір түрлі болған шығарсыз. Жақында ғана теледидардан Алматыдағы қыз теке жынысы мүшесін айырбастағандар жайында бір бағдарлама көріп, жаман болып қалып едім. Мынау тіпті шошытты. Біз не болып барамыз, ағайындары? Міне, құрметті оқырмандар, тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайк басып қолдап кетіңіздер, пікірлеріңізді жаза кетіңіздер.